Ал Уолт Дисней 7000 қызметкерін қысқартады. Осылайша компания 5,5 миллиард доллар үнемдеуді жоспарлап отыр. Компанияның құрылымында да өзгерістер күтілуде. Яғни ойын-сауық, спорт және парктер мен өнімдер болып үшке бөлінеді. Уолт Дисней биылғы 1-ші 90-да 1 миллиард доллар шығынға ұшырайтын болжаған болатын. Бұған дейін Warner Brothers, Discovery және Netflix компаниялары жұмысшыларын босатқан еді.